Қазақстанда төтенше жағдай режимі алынды. Алайда карантин тәртібі сақталады. Бүгін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысын өткізді. Кейбір аймақтарда дерттің таралуы бәсеңдемей отыр. Індет толығымен жойылған жоқ. Сондықтан карантиндік шектеулер әр өңірдегі жағдайдың жақсаруына қарай біртіндеп алынады, деді мемлекет басшысы. Дегенмен көптеген саланың қызметі қалпына келе бастады. Қазірдің өзінде 1 100 000-нан астам азамат жұмысқа шыққан. Бүгіннен бастап еліміз бойынша дүкендердің біразы ашылады. Сән салондарының, білім орталықтарының, тағы басқа нысандардың қызметі қайта жанданады. Саябақтар ашылады. Жолаушыларға арналған әуе тасымалының жұмысы қалпына келеді. Облыстар арасындағы көлік қатынасына қатысты шектеулер қала береді. Қоғамдық көліктер жартылай жүктемемен жұмыс істейді. Жолаушылардан бетперде тағу талап етіледі. Көшеде топтасып жүретіндер 3 адамнан аспауы керек. Мемлекеттік қызметшілердің 50%-ы қашықтан жұмыс істей береді. Індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіміздің аман саулығымызға ең алдымен өзіміз жауапты болуымыз керек. Індет қайта өршіген жағдайда үкімет нақты шұғыл іс-қимыл жоспарын дайындады, деді президент.